Сәлеметсіздер ме алтын сынып оқушылары. Бұл сабақта біз сіздермен English Plus 6 workbook unit 7 Young Writers атты сабақтың жаттығулардың жасалу жолымен және де жауаптарымен таныс боламыз. Page 60. Сабақты бастамас бұрын келесі сабақты жіберіп алмау үшін өз каналға тіркеліп, егер сабақ ұнаса видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Now let's begin our lesson. The theme of our new lesson Young Writers, yes, жас жазушылар деп аталады бүгінгі сабағымыз. Бұл сабақта бізге оқылымға қысқаша мәтін берілген, және де сол мәтін бойынша бірнеше жаттығу орындаймыз. Now let's read and translate the text. Helen Ayayami is a British writer. She has written and published a number of novels, plays and short stories. Хелен Ayayami бұл британдық жазушы. Ол көптеген романдар, пьесалар және де қысқа әңгімелер жазған, және де оның көбісі жарық көрген. She wrote her first novel, The Icarus Girl, on 25, while she was only 17 and still at school. Ол өзінің ең алғашқы романын 2005 жылы ол мектепте оқып жүрген кезде, яғни 17 жасында жазған. However, she didn't stop studying. Содан бері ол жазуды тоқтатпады. She went to Cambridge University, where she wrote 2 plays, and the students at the university performed them in the theater. Ол Кембридж университетіне барып, содан кейін сол жерде оқып жүріп 2 пьеса жазады, және де сол университеттің студенттері оны театрда көрсетеді, яғни сахналайды. Later, a publisher turned them into books. Кейін баспашы ол кітаптарды басып шығарады. Helen Ayayami's novels have very different settings and are all interesting works of fiction. Хеленнің романдары әртүрлі бағытта, және де оның жұмыстары өте қызықты. Her latest book is called What is Not Yours is Not Yours, and it's a collection of short stories. Оның ең соңғы кітабы сенікі емес нәрсе, сенікі емес деп аталады. Бұл қысқа әңгімелердің жинағы дейді. It came out in 2016. Ол 2016 жылы жарық көрді. There are many different characters in these stories and they happen at different times and at different places. Бұл әңгімеде көптеген әртүрлі кейіпкерлер бар. Және де ол жерде оқиғалар әртүрлі уақытта, әртүрлі жерде болады дейді. Helen grew up in the UK, but in 2014 she moved to Prague in the Czech Republic and has lived there ever since. Helen біріккен әмірлікте өскен, бірақ 2014 жылдан бері ол Чех республикасына, яғни Прагаға орын ауыстырған, содан бері сол жерде өмір сүреді. She has received a number of prizes for her writing and continues to write in her new country. Ол осы уақытқа шейін көптеген жүлделердің жүлдегері болған, және де дәл қазір сәтте ол сол елде жазуын жалғастыруда дейді. Now let's do exercises. The first exercise, read the text, tick the correct box. The text is about, яғни бұл әңгіме не туралы екенін табуымыз қажет. This text is about an author who writes novels, plays and short stories. Яғни романдар, пьесалар және де қысқа әңгімелер жазатын жазушы туралы. Yes, it is C. Now let's do exercise 2. Choose the correct words to complete the sentences. Яғни төмендегі берілген сөйлемдерді дұрыс сөзбен толықтыр дейді. Сіздерге таңдауға 3 сөз берілген. For example, Helen Ayayami is a British writer but now lives in Prague.
Хелен Аяями бұл британдық жазушы, бірақ дәл қазір сәтте ол Прагада өмір сүреді. The first, Helen studied at Cambridge University. Ол Кембридж университетінде оққан. The second, Helen's last book was published in 2016. Оның ең соңғы кітабы 2016 жылы жарық көрген. Helen has received many prizes for their books. Хелен жаңағы оның кітаптары үшін көптеген приз, яғни жүлделер алған. Next exercise 3. Read the text again and answer the questions. Write complete sentences. Төмендегі берген сұрау сөйлемдерге толық жауап бер дейді, толық сөйлеммен. Мысалы, when did Helen Ayayami write her first novel? Хелен өзінің алғашқы романын қашан жазған? Helen Ayayami wrote her first novel when she was 17 at school. Хелен өзінің алғашқы романын ол 17 жасында, яғни мектепте болған кезде жазған. The first question, what happened to the two plays she wrote at university? Оның жаңа мектепте жазған екі пьесасына не болды? Students at the university performed them in a theater, yes? Университеттің студенттері сол бойынша театрда көрініс көрсетті. The second, what is the name of Helen's latest book? Хеленнің ең соңғы кітабының аты қандай? Her latest book is called What is not yours is not yours. Next, the third, what does the text say about the stories in her new book? Әңгімеде оның жаңа кітабы туралы не айтылады дейді? There are different characters in this story. Бұл әңгімеде әртүрлі кейіпкерлер бар. The fourth, where has Helen spent most of her life? Helen өзінің өмірінің көп бөлігін қайда өткізді? Helen grew up in the UK. Helen Біріккен Әмірлікте өскен. The fifth, what is Helen doing in Praga? Helen Прагада не істеп жүр? She moved to Praga in 2014. Яғни ол Прагаға 2014 жылы көшіп барған. Now it says 4, complete the sentences with the words in the box. Төмендегі берілген сөйлемдерді жоғарыдағы мына сөздермен толықтыруымыз қажет. For example, the novel is set in a different world. It is a fantasy story. Бұл роман көптеген елдерде тараған. Бұл фантастикалық әңгіме. The main character is a teenage girl. She has just moved to a new town. Басты кейіпкер, яғни бұл әңгіменің басты кейіпкері жасөспірім қыз, ол жақында ғана жаңа қалаға орын ауыстырды. The setting is a small town in Washington in the USA. Оның орналасқан жері Америка құрама штаттарындағы Вашингтондағы кішкентай қалашық. There are 4 books in the series and the first is called Twilight. Бұл кітаптың 4 сериясы бар. Және де ең алғашқысы Twilight деп аталады. The fourth, all 4 books in the saga are bestsellers in many countries around the world. Яғни бұл кітаптың 4-еуі де бүкіл әлем бойынша ең жоғары сатылымда, яғни бестселлерлер. The fifth, the publisher decided to print the Twilight books because they are good stories. Баспашы бұл кітапты басып шығаруға шешім қабылдады, себебі ол жерде қызықты, оның әңгімелері қызықты деп айтсаңыздар болады. Осымен 60-шы беттегі жаттығуларды орындап болдық. Егер сабақ сіздерге пайдалы болса, видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер. Goodbye.